Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай, қыздар, амансыздар ма? Қош келдіңіздер барлықтарыңыз. Кеше эфир үзіліп кетті, сол себепті кеше ешқайсы сақталған жоқ. Бүгін сол эфирді міндетті түрде қайталайтын боламын, және де сақтап қоятын боламын, қыздар. Қыздар кіре береді, иә? Мен түсіндіре берейін. Эфир сақталады, иншалла. Енді мен өзімді таныстырып өтсем, е, қыздар. Жалпы эфир қалай естіліп тұр ма, барлығы жақсы шығып тұр ма, қыздар, айтып өтсеңіздер, өйткені кеше жалғастыратын боламыз. Егер қандай да бір ақаулар болса, міндетті түрде дұрыстауымыз қажет. Айтып өтсеңіздер, қыздар. Естіліп тұр ма барлығы? Қош келдіңіздер. Дауысым шығып тұр ма? Жақсы естіліп тұр дейді. Жақсы, онда біз қазір мен сіздерге барлығын толықтай түсіндіріп өтейін, я сосын сұрақтарыңызға міндетті түрде жауап беретін боламын. Мен, қыздар, өзім есімім Гүлбала Есенбекқызы, Қазақстан Республикасының диетологтар ассоциациясының мүшесі, тез арықтау курсының авторы, 4 жылда 5000-нан астам қыз келіншектерді арықтатқан болатынмын. Енді таныса отырсақ, өздеріңіз қай жақтан боласыздар, бұл курсқа не үшін келдіңіздер, я ішкіндік марафонға, және де сіздерде қандай проблемалар бар. Айтып өтсеңіздер, қысқа. Сәлематсыздар ма? Қош келдіңіздер, қыздар кіріп жатыр, өте қуаныштымын. Шымкент қаласынанмын дейді. Я, кеше де Шымкент қаласынан өте көп қыздар отырды осы эфирді көріп. Бүгінде менің активный Шымкент қалам. Сіздер шынымен де білім алуға ынтасы мол адамдар деп ойлаймын. Қарағанды, Атырау, өте қуаныштымын. Жақсы қыздар, я, таныстық, өте қуаныштымын. Енді біздің бүгінгі эфирда мен сіздерге бүгінгі эфирда міндетті түрде калорияны қалай есептеу қажет, жалпы судың маңыздылығы, ақуыз, көмірсу, майлардың пайдасы, зияны, я, соның барлығы міндетті түрде сіздерге бүгін айтылатын болады, қыздар. Енді қараңыздар, көпсі білмей жатыр. Жалпы артық салмақты есептеу. Гүлбала ханым, мен қалай білем, менде артық салмақ бар екенін, қалай мен анықтасам болады, деп көпсі сұрап жатыр. Сол себепті бүгін мен сіздерге қалай сізде артық салмақ бар ма, жоқ па, соны анықтауды үйрететін боламын. Міндет түрде мына формуланы жазып алыңыздар, мен қазір комментарияда өшіріп қоя салайын. Қараңыздар, ДМИ, яғни дене массасының индексі. Осыны сіздер жазып алуларыңыз керек, қалай біз анықтаймыз өзіміздің дене массамыздың индексін. Біз салмақты бөлеміз бойымыз бен бойымыздың көбейтіндісіне. Мысалы, менің бойым 1.70 болатын болса, я, мен аламда 1.70, көбейтілген 1.70. Шыққан сан 2.89. Дәл солай сізде қазір мына жерде отырған болсаңыз, міндетті түрде өзіңіздің дене массасының индексін анықтап алсаңыз болады. Менің салмағым 85 кг. Я, ол мысал ретінде алып отырым. 85 кг. Салмақты бөлеміз бойымыздың көбейтіндісіне. Яғни 85-ті бөлеміз 2.89-ға. Менде шықты 29.4. Енді 29.4 деген ол не деп ойлап отырған шығарсыздар, я? Енді қараңыздар, шыққан мәнді мына шкалаға қоямыз. Егер сізде салмағыңыз қалыпты болатын болса, егер сізде артық салмақ жоқ болатын болса, онда сізде мына шыққан сан 20 мен 24.9-ды құрауы қажет. Яғни соның аралығында болатын болса, демек сізде артық салмақ жоқ, сізге арықтаудың қажеті жоқ, қыздар. Егер сізде артық салмақ болатын болса, онда 25 пен 26 да 9-ның арасында болуы қажет. Сізде артық салмақ дегеніміз, қыздар, мына біздің бір мүшеміздің майдың басқаны, я, майдың көбейгені, сол мүшеміздің семіргені деп айтсақ та болады.
ол сіздің қолыңыз болуы мүмкін, иә, осы жер болуы мүмкін, немесе саныңыз болуы мүмкін, немесе ішіңіз болуы мүмкін, иә. Әр адамда әр жері, жаңағы әр жерінде артық салмақ болуы мүмкін, да. Мен санымды арықтатуым қажет, басқа жерім барлығы идеально деп айтатын адамдар бар. Мен тек ішімді кетірсем болды, басқа жерімнің барлығы жақсы деп айтатын адамдар бар. Оларда артық салмақ бар. Яғни, артық салмақ деген бір мүшеміздің артық майы бар, иә, бір мүшемізді біз арықтатуымыз қажет деген сөз. Ал семіздік деген, қыздар, ол мына біздің бүкіл денеміздің салмақ қосуы, иә, яғни дене, бүкіл денеміздің біздің майдың басқаны деп айтсақ та болады, иә. Мысалы, біздің тек қана жаңағы мойнымыз немесе қолымыз ғана емес, бүкіл бетімізде томпа, қолымызда семіз, ішімізде семіз, аяғымызда, санымызда семіз. Соның барлығы бізде семіздік деп аталады. Егер сізде мына шыққан сан 27 мен 30-ның арасында болатын болса, онда сізде семіздіктің бірінші дәрежесі. Иә, өздеріңіз шығарыңыздар, сіздер де есептеңіздер. Егер сіздерде 30 бен 40-тың арасында болатын болса шыққан сан, демек сіздерде екінші дәрежелі семіздік, қыздар. Егер 40-тан және одан жоғары болатын болса, онда сіздерде үшінші дәрежелі семіздік деген сөз, қыздар. Осыны міндет түрде жаттап аламыз, жазып аламыз. Мен сіздерге қалам мен қағаз дайындап қойыңыздар дедім. Жазып, есептеп, өздеріңізде мына қай деңгейге сіздер кіретіндеріңізді жазып қойыңыздар. Сізде артық салмақ бар ма? Немесе семіздіктің бірінші, екінші, үшінші дәрежелі ма? Қайсысы? Соны міндет түрде жазып жаттап алыңыздар. Түсінікті, иә, барлықтарыңызға. Енді келесі. Келесі бізде су ішу. Суды қалай ішуіміз қажет, қай жағдайда ішуіміз қажет, қанша ішуіміз қажет деп өте көп адамдар сұрайды, иә. Қыздар, сіздер мына 10 күнде 5 кг салмақ тастағыларыңыз келсе, міндетті түрде жаңағы өздеріңіздің бірінші формула бойынша дефицитті анықтайсыздар. Қалай, яғни сізде артық салмақ бар ма, немесе семіздік бар ма, соны бірінші ДМИ-ді анықтап аламыз. Дене массасының индексін анықтап аламыз. Екіншісі, сіздерге берілетін тапсырма міндет түрде судың нормасын орындауымыз қажет. Яғни судың нормасын қалай біз орындаймыз, иә? Жаз айларында, қыздар, өздеріңіздің салмақтарыңызды 40-қа көбейтесіздер. Басқа айларда, иә, сіздер өздеріңіздің салмақтарыңызды 30-ға көбейтесіздер. Мысал алайын да, енді менің салмағым мысалы 85 кг болатын болса, мен аламда оны 40-қа көбейтем. Сондағы шыққан сан менің бір күндік ішуім қажетті су. Яғни, менде мысалы 2,5 литр шығатын болса, мен соны осы графиққа қоям. Сағат 8-де, 11-де, 1-де, 4-де, сағат 8-де деп қойып қойдым, иә. Енді қанша стаканнан ішуім қажеттігі жазылып қойды. Дәл осылай ішесіздер. Осыны санайсыздар да, сіздер де өздеріңіз бір күндік нормаларыңызды анықтап аласыздар. Сол судың нормасын кешкі сағат 8-ге дейін ішіп тауысасыздар. Сонда ғана сіздердің іш құрылыстарыңыз жақсы жұмыс жасайтын болады. Сол арқылы сіздерде арықтау процесі тез жүретін болады, қыздар. Енді суды қалай ішуім қажет деп атқан шығарсыздар, иә? Суды міндетті түрде отырып ішеміз, асықпай отырып ішуіміз қажет. Ұрттап-ұрттап аз-аздан ішесіздер. Бірден қана іше салатын болсаңыздар, орындарыңыздан тұрып-тұрып ішетін болсаңыздар, мына асқазанды, мына біздің асқазан ғой мысалы, иә, мына біздің асқазан деп алайық та, ол осылай үлкейіп кетеді. Біздің асқазанымыз, қыздар, 6 литрға дейін созылады. Яғни сіз қанша су іше берсеңіз де, ол асқазаныңыз созыла береді, созыла береді, созыла береді. Ертең сіз асқазаныңызды созып аласыз да, сосын сіз ары қарай асқазаныңызды қайтадан жинау өте қиын болады, қыздар. Көп тамақ жеп қоятын боласыздар. Көп су ішіп қоясыз, иә, мысалы. Көп су ішкен де дұрыс емес, қыздар. Өздеріңіздің нормаларыңыздан артық су ішкен де дұрыс емес. Не үшін? Өйткені сіздерде ертең отек, яғни ісіну пайда болады да. Өйткені денеде артық су болатын болса, адамның денесі ісіп тұрады. Таңертең тұрғанда байқасаңыздар, түнде су ішетін болсаңыздар, иә, беттеріңіз ісіп, көздеріңіз ісіп, мына денелеріңіз, аяқтарыңыз ісіп тұруы мүмкін. Оның барлығы біздің дұрыс суды ішпегендігімізден. Енді мына жерде 8 бен 20-ның арасында, таңғы 8-ден кешкі 8-дің арасындағы судың уақыттарын барлығы көрініп тұр, иә. Бір стаканға қанша грамм су ішуіміз қажет деп ойлайтын шығарсыздар. Осы стакандарды сіздер аласыздар да, жаңағы ішетін суларыңызға бөлесіздер. Яғни, мысалы, 2,5 литр су ішуім қажет болатын болса, 2500-ді мен бөлемін мына жерде 1 2 3 4 5 6 7 стаканға, иә, 7 стаканға бөлем. Сонда
бір ішкенде қанша грамм су ішуім қажеттігі шығады. Бір стаканда мүмкін ол 300 грамм болуы мүмкін, мүмкін 250 грамм болуы мүмкін, иә? Дәл солай сіздер де ішетін боласыздар. Егер оның барлығын бірден ішу мүмкіндігі болмай жатса, немесе шынмен де құсқыларыңыз келіп, ішкілеріңіз келмесе, онда сіздер аз-аздан бастайсыздар. Мүмкін бүгін 1 литр ішесіз, ертең 1 литр 200 грамм ішесіз, арғы күні 1 литр 400 грамм ішесіз, солай-солай қосып, біз ағзамызды дұрыс өзіміздің күндік норманы орындауға үйретуіміз қажет қыздар. Сосын, мына суды жағы қай уақытта ішеміз деп сұрап жатқан шығарсыздар, иә? Суды тамақтан, тамақтың жердің алдында бір 20-30 минут бұрын ішесіздер. 2 стакан болса 2 стаканды, 1 стакан болса 1 стаканды солай ішіп аласыздар. Сосын тамақ жеп болған соң суды 40 минуттан соң кемінде ішулеріңіз қажет. Одан ерте ішудің қажеті жоқ, одан соң ішесіздер 40 минуттан соң. Не үшін, иә? Не үшін 40 минуттан соң? Өйткені сіздердің мына ішіп жеп жатқан тамақтарыңыз қорытылуы үшін біздің асқазаннан сөл бөлінеді, иә? Сөл толықтай бөлінуі үшін оған су түспеу керек ағзаға. Яғни, сіз сумен бірге тамақты жейтін болсаңыз, сөл толықтай бөлінбейді. Өйткені ағза сумен толып қалады да, жаңағы асқазаныңыз, мына кішкентай асқазаныңыз сумен толып қалады да, толыққанды сөл бөлінбейді. Сол себепті міндет түрде тамақты жейміз, жаңағы асқазаннан толықтай сөлді шығарамыз да, ана сөл бүкіл жеген тамағыңыздың барлығын толықтай қорытады. Қорытады, яғни дәрумендерді дәрумендерге жаңағы жеткізеді, я ағзаға мысалы, қажетті дәрумендер, қажетті майлар, ақуыздар, көмірсулар барлығын қажет орындарына жеткізеді. Сосын біздің ағзада шлактар қалып кетеді, сол тамақтан шлактар, токсиндар қалып кетеді. Ал жаңағы 40 минуттан соң ішкен суларыңыз, сіздер ішкен кезде сол шлактардың барлығын шайып өтетін болады қыздар. Шайып өтеді, сосын сіздердің асқазандарыңыз таза болып тұрады. Түсінікті, иә, барлығы. Дәл солай отырып, асықпай суды ішетін боласыздар. Келесі. Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Енді қараңыздар. Мына жерде жазылған аш қарынға жаңағы су таңғы түскі кешкі астың алдында 1 стакан суды асықпай ішіп аласыз. Яғни сіздер аш қарынға су ішесіздер, иә, 2 стакан аш қарынға су ішесіздер. Сосын барып бір 20 минуттай уақыттан соң ғана сіздер таңғы асты ішулеріңіз қажет. Сол 20 минутты құр өткізбей сіздер жаттығу жасасаңыздар болады қыздар. Сол арқылы да сізде арықтау процесі тез жүретін болады. Түсінікті, иә, барлығы. Таңғы асты өзіңіз жеңіз, жаңағы түскі асты досыңызбен бөлісіңіз, кешкі асыңызды жауыңызға беріңіз деп айтып жатады, иә? Не үшін? Өйткені таңғы асты міндетті түрде сіз тамақтануыңыз қажет таңғы аспен. Өйткені сіз таңғы асты жемейтін болсаңыз, мысалы да, тек кешкі асты ғана тамақтанатын болсаңыз, кешкі асты ғана жейтін болсаңыз, онда асқазанымыз біздің ақылды. Алады да жаңағы асқазандағы тамақты қорытпай қояды асқазан. Ол ұстап тұрады. Келесі күннің кешке уақытынан дейін жаңағы тамақ сол жерде іріп шіріп тұрады. Ол сол жерде тұрады, қорытылмайды, өйткені асқазан пустой болып тұрмауы керек. Бос болып тұрмау керек. Егер таңертең сіз тамақты жақсы жейтін болсаңыз, онда сізде мына мидың жұмысы жақсарады. Және де есте сақтау қабілетінің жаңағы көлемі ұлғаяды. Яғни көп нәрсені сіз тез жаттап алатын боласыз қыздар, таңғы асты ішетін болсаңыздар. Және де мына асқазанның жұмысы жақсарып, сізде арықтау процесі тез жүретін болады. Метаболизм деп айтамыз, иә? Сол метаболизміміз біздің тез жүретін болады, жақсы жүретін болады. Дұрыс жұмыс жасаған асқазанда бізде міндетті түрде ешқандай артық салмақ, артық май болмайтын болады қыздар. Түсінікті, иә, барлығы. Енді келесі. Тәуліктік норма. Тәуліктік норма калория есептеуді үйрену. Көбісі білмей жатады, қалай біз калорияны есептейміз. Мысалы, менің бір күндік нормам қанша, мен қалай калориямды өзімнің есептей аламын деп ойлайды, иә? Тәуліктік норма дегеніміз, яғни бір күндік сіздің ағзаға қажетті калория. Ол күнделікті жаңағы ақуыз, көмірсу, майлар, иә? Енді қазір жазып аласыздар, және де есептеп мен комментарийін қосамыз, сол жерге міндетті түрде сіздердің бір күндік нормаларыңызды жазып өтетін боласыздар. Қазір мен сіздерге формуласын үйрететін болам, солай санап, міндетті түрде менімен бірге жазыңыздар.
бір күндік сізге қажетті калорияны есептеу. Яғни, қараңыздар, мына жерде жақша тұр, я? Жақшаның ішінде салмақты біз көбейтеміз 10-ға. Ол біреу. Қосамыз, біз бойымызды 6-25-ке көбейтеміз. Және де аламыз, біз жасымызды көбейтеміз 5-ке. Осын барлығын шығарып аламыз да, егер сіз әйел азаматы болсаңыз, аламыз 161-ді, егер сіз ер азаматы болатын болсаңыз, онда қосамыз 5-ті. Бұның барлығын толықтай шығарып алдық, я, нәтижесі шықты. Осыны біз көбейтеміз белсенділік коэффициентіне. Мына А деген сөз ол белсенділік коэффициенті. Яғни, белсенділік коэффициентін біз қалай анықтаймыз? Белсенділік коэффициенті деген, қараңыздар, мына жерде мен жазып қойдым, я, барлығын. 1.2-ден 2.5-ке дейін жазып қойдым. Егер сіз мүлдем жаттығу жасамайтын болсаңыз, онда 1.2. Егер аптасына 3 рет жаттығу жасайтын болсаңыз, 1.4. Егер аптасына 5 рет жаттығу жасайтын болсаңыз, я, 1.5. Егер аптасына 5 рет жаттығу жаңағы күшейтілген түрде жасайтын болсаңыз, онда 1.8, я, дәл солай кете береді. 7 рет жасайтын болсаңыз, онда сізден мына жерде 2. 7 рет күшейтілген түрде жасайтын болсаңыз, 2-2. 7 рет күшейтілген жаттығу жасап, онымен қоса сіздің жұмысыңыз көбірек ауыр, сондай физически ауыр жұмыс болатын болса, онда 2-5-ке көбейтесіз. Осыны көбейткен кезде сіздің өзіңіздің күнделікті калорияңыз шығуы қажет. Түсінікті ма, қыздар? Мен комментарийді қосайын. Барлығы түсінікті болып жатыр ма? Енді сіздерде қанша калория шықты, мына жерге жазсаңыздар, мен көрсем. Сіздерде бір күндік нормаларыңыз қанша? Барлығы түсінікті, я, жақсы естіліп тұр. Жазсаңыздар, қанша болды сіздердің бір күндік нормаларыңыз, бір күндік калорияларыңыз қанша сіздердің? Я, түсінікті дейді. Жақсы. Есептедіңіздер ма, шығардыңыздер ма? Бұл жерде міндет түрде сіздердің күнделікті калорияларыңыз менікі, өзімдікі, қыздар, өзімнің салмағым мен, өзімнің бойым, өзімнің жасым, я, соның барлығын жасаған кезде менде 1800 калория шықты. 1800 калория менің бір күндік тұтынатын калория. Яғни мен ол калорияны қалай есептеймін? Мысалы, тамақтардың қанша калория екенін мен қайдан білемін, да, мысалы? Сіздер оны білу үшін міндет түрде Play Market-тен калькулятор калорий деген бар. Соны тартып аласыздар да, сол жерге жазасыздар. Мысалы, сізге қажетті жаңағы бір күндік алма, бір алма жейтін болсаңыз, бір сәбіз жейтін болсаңыз, және де жаңағы 150 грамм ботқа сүтпен араластырылған жейтін болсаңыз, я, немесе тағы қайнатылған сорпа жейтін болсаңыз, оның барлығын сол жерге жазасыз міндет түрде. Сол калькулятор сізге санап береді. Сіздің ішіп жеген тамағыңыз қанша калория болғанын санап береді. Түсінікті ма, мына жерде 1215 деп жатыр Нұргүл ханым. Жақсы. Барлығы жазып жатыр, қыздар. Енді біз осы калорияны есептедік, я? Енді біз салмақ тастау үшін не істеуіміз қажет? Қалай біз салмақ тастаймыз? Бұның бойынша калорияны біз бір күнде тұтынатын болсақ, бізде салмақ түспейді, қыздар. Сіздер салмақ тастағыларыңыз келсе, осы калориядан 300 калорияны алып тастайсыздар. Яғни менде 1800 болатын болса, бір күндік нормам, я, мен 1500 калория жеймін. Одан артық мен калорияны тамақтанбаймын. Егер сіздің ағзаңызда дефицит калорий болатын болса, онда сізде салмақ тастауы тез болады. Ал дефицит болмайтын болса, онда салмақ бір орында тұрып қалатын болады. Ал салмақ қосқыңыз келсе, қыздар, онда сіздер міндет түрде жаңағы калорияға 300 калория қоссаңыздар болады. Яғни 1800 болатын болса, 1100 калория, я, 2100 калорияны күнделік тұтынатын болсаңыз, сізде салмақ қосылатын болады, қыздар. Түсінікті барлығы, я, калорияны есептеуді үйрендік. Мен комментарийді өшірейін, барлығы жазып жатыр. Сұрақтарыңызды алда міндетті түрде қоятын боласыздар. Енді бізге қазір қажетті ақуыздар, майлар, көмірсулар, я, біздің ағзамызға, біздің әрбір жасушамызға қаншалықты олардың маңызы бар екенін қазір сіздерге айтып беретін боламын. Соның барлығын қажетінше
Қандай тағамдарда, мысалы, ақуыз бар, қандай тағамдарда май бар, қандай тағамдарда көмір сулар бар. Соны барлығын жазып алыңыздар. Және де алдағы уақытта өздеріңізде меню құрайтын кезде соны міндетті түрде қолданыңыздар, қыздар. Ұмытпаймыз. Так, көмір сулар. Мына жерде анық көрінбей қалған, бірақ мен сіздерге айтайын, иә. Жеңіл көмір сулар бар, қыздар, және де ауыр көмір сулар бар. Жеңіл көмір су дегеніміз ол мына біздің тұтынатын әртүрлі тәтті тоқаштарымыз, иә. Пирог деп айтып жатамыз, торт, қант, балмұздақ, иә. Және де тағы басқа тәтті, жаңа құрамында қанты бар тағамдардың барлығы жеңіл көмір сулар болып саналады. Оларды сіздер рационнан шектеп тастайсыздар, оны қолданбайсыздар. Егер сіз тек дұрыс тамақтанатын болсаңыз, онда сіз оны аптасына бір рет, екі рет қолдансаңыз болады, иә? Еш сен етпейді да, мысалы, сіз салмақ қосып алмайсыз. Бірақ егер сіз қазіргі уақытта салмақ тастағыңыз келсе, шынымен де салмақтан арылғыңыз келсе, онда бұл көмір суларды уақытша сіздер қолданбайсыздар. Қолданбайсыздар. Тек мына сложные углеводы деп айтамыз қой, ауыр көмір суларды көбірек, мейлінше көбірек қолданғандарыңыз абзал. Ол қандай көмір сулар? Сіздердің ағзаларыңызға, жаңағы жасушаларыңызға пайдалы көмір сулар, олар дәнді дақылдардан жасалған, иә? Мысалы, ол кукуруза, овсянка, перловка, макарон. Макарон болғанда макароны из твердых сортов деп сыртында жазылып тұрады. Сол макарондарды қолданғандарыңыз абзал. Күріш, гречка, иә? Пшено, соның барлығын сіздер қолдансаңыздар болады. Оның барлығы сіздердің ағзаларыңызға өздеріңіздің қажетті мөлшерде қолданатын болсаңыздар, сіздерде артық салмақ қосылмайтын болады. Өйткені бұлардың қорытылуы жаңағы тез болмайды. Бұлар баяу қорытылады. Және де сол қорытылған кезде мына сіздерде асқазанда тоқтық сезімін ұстап тұрады. Яғни сіз одаңызшы бір стакан гречка мысалы жесеңіз, болды, басқа тамақ жегіңіз келмейді да, соның өзі сіздің ағзаңызды тоқ қып ұстап тұрады. Олар жай қорытылғандықтан сіздердің күні бойы жаңағы срыв жасамауға өздерінің жақсы көмегін тигізетін болады. Ал мына жеңіл көмір сулар, мысалы алайық та, газдалған сусындар, иә. Бір стакан қарапайым газдалған тәтті сусында білсеңіздер 2500-3000 калория бар. 3000 калория, яғни сіздің бір күндік тұтынатын тағамыңызбен тең, иә, былай айтқанда. Сіз оны аласыз да, бір ақ стаканмен теңестіресіз. Бір стакан, мысалы алайық, газдалған сусынды ішіп алып, сіз басқа ештеңе жемей жүре алмайсыз қой, дұрыс па? Сол себепті ол газдалған сусының құрамында ешқандай дәрумен болмайды, қыздар. Тек ароматизаторлар, жаңағы дәм берушілер, иә, айтып жатамыз ғой, Е деген таңбасы болатын болса, демек ол жерде міндетті түрде қоспа бар, краска бар. Оның барлығы біздің ағзамызға өзінің кері әсерін тигізетін болады. Дәл солай, қыздар, бір стакан жаңағы газдалған сусында 5 қасық қант болады. 1 литр газдалған сусында 135 грамм қант болады. Енді ойланыңызда, қанша калорияны сіз тек бір ақ стакан кока-кола мысалы немесе газдалған сусынды ішіп қоя салмайсыз қой. Сіз хот-дог жеуіңіз мүмкін, гамбургер жеуіңіз мүмкін, сонымен бірге сіз қаншама стакан жаңағы тәтті сусындар кетіп жатады, иә. Оның барлығы біздің ағзаға жаңағы артық салмақ болып міндетті түрде оның барлығы жиналатын болады. Жеңіл көмір сулардың барлығы майға айналады, қыздар. Ауыр көмір сулар майға айналмайды. Сол себепті осылай ауыр көмір суларды көбірек тұтыныңыздар, жеңіл көмір судан бас тартуға әрекет жасаңыздар. Енді келесі бізде майлар. Бізде айтамыз, майлардың екі түрі бар. Яғни пайдалы майлар және де зиянды майлар, иә. Зиянды майлардан бастасақ, зиянды майлар ол мына біздің фастфуд өнімдері, иә, және де әртүрлі жаңағы гамбургер, чизбургер, суши, пицца, чикен деп айтып жатамыз, иә. Өте көп қой зиянды тағамдар. Соның барлығын құрамында мына зиянды майлар болады. Мысалы алайық та, жай ғана сіз жаңағы чикенді қуырасыз, дұрыс па? Құрған кезде ол майда 100 градустан асып кетсе, жаңағы қыздырамыз қой біз майды, иә? Сол кезде 100 градустан асып кететін болса, оның барлығы токсин болып, жаңағы тағамның пайдалы нәрселерінің барлығы керісінше зиянды тағамға айналатын болады. Сіз жеген кезде ол біздің ағзамызға барып, біздің ағзамызды токсиндайды, шлактайды. Және де мына холестериннің деңгейін өсіреді. Холестерин деген май, қыздар. Холестерин, яғни
қанның құрамында холестерин көбейіп кетіпті, қант диабеті болып кетіпті деген ауруларды естіп жүрген болсаңыздар, оның барлығы мына сіздердің дұрыс емес майларды көбірек қолданғандарыңыздан. Енді ол холестерин барады да біздің мына қан тамырларымыздың ішіне кіріп алады. Ішіне кіріп алады да, сосын қан тамырларымыздың мына жолдарын бөгеп қояды да, қанның өтуі баяулап қалады қыздар. Жай қан өткен кезде біздің мына жүректің жұмысы нашарлайды. 24 сағат былай қанымыз айналып тұрады қой жүрекпен бірге, иә, жаңағы жүрекке қан барады, жүректен басқа органдарға қан барады деген сияқты. Солай айналып тұрған кезде сіздердің жаңа қандарыңыз жүрекке дұрыс бармай қалатын болса, онда сіздерде жүрекпен проблема пайда болады, жүрек аурулары пайда болады, иә, немесе қан қысымының түсіп кетуі, немесе көтеріліп кетуі деп айтып жатамыз. Оның барлығы мына ағзада, яғни тамырда тромбтардың көбейіп кеткені, немесе холестериннің көбейіп кеткені. Тромб дегеніміз не үшін пайда болады? Тромб деген қыздар қанның жаңағы мынандай клеткалары ғой, енді бітеп тастайды да жаңа қан тамырларды. Қан қоюланған кезде қою қан үйіп қалады ғой, жаңағы үйіп қалған кезде қан тамырларда үйіп қалатын болса қан өтпей қалады, дұрыс па? Сосын мына жүрек қайтадан келеді да жүректің ауруына алып келеді. Дәл солай сіздер егер суды дұрыс ішпейтін болсаңыздар, онда сіздердің қандарыңыз қоюланып кетеді қыздар. Қан қоюланған кезде қайтадан жаңағы тромбтардың мөлшері көбейіп кетіп, біздің ағзамызға қанның дұрыс жүрмей қалады, қанымыз жүрекке дұрыс түспей қалады, қайтадан біздің жүрек ауруларымызға алып келуі мүмкін. Жалпы Қазақстан бойынша, иә, аурулардың 50% осы жүрек қан тамыр аурулары қыздар. Мен алдын радиода айтқан болатынмын, осы жүрек қан тамыр ауруларына арнайы тоқталған болатынмын. Бірақ сіздер естеріңізде сақтаңыздар, егер суды жақсылап дұрыс ішетін болсаңыздар, және де мына зиянды майларды қолданбайтын болсаңыздар, сіздерде жүрекпен проблема болмайды алдағы уақытта қыздар. Қазірден бастап профилактика ретінде суды жақсы ішіп үйренеміз. Шынымен де 10 күнде 5 кг салмақ тастағыларыңыз келсе, осы зиянды майлардан мүлдем ағзадан шектеп тастаймыз, рационнан шектеп тастаймыз. Тек пайдалы дұрыс әдіспен жасалған дұрыс жаңағы термо дағдарысқа түскен деп айтамыз ғой, ол жаңағы парға пісірілген болуы мүмкін, немесе печкаға пісірілген тамақ болуы мүмкін да, сондай тағамдарды көбірек қолданғандарыңыз абзал. Енді пайдалы майлар. Пайдалы майлар дегеніміз көбінесе мына балықтың майлары, иә, омега 3, омега 6, омега 9, балық майы, одан бөлек кокос майы, зығыр майы, зәйтүн майы деп айтып жатамыз, иә. Семечки деген ол дәндер қыздар, дәндер, яғни асқабақтың дәні қолдансаңыздар болады. Жаңғақтар, миндаль, иә, мына жерде жаңғақтардың түрлері бар, бірақ жаңағы тұздалған жаңғақты көбірек қолданбаңыздар. Тұздалмаған қарапайым күнделікті жаңағы мынандай жаңғақтар бар ғой, мына осы жаңғақтарды қолдансаңыздар болады. Осындай жаңғақтардың біздің ағзаға, мидың жұмысына өте жақсы көмектеседі, және де бұның құрамында біздің ағзамызға қажетті май бар, иә, пайдалы май, және де бұның құрамында Б дәруменінің мөлшері өте көп. Біздің Б дәруменін егер көбірек қолданатын болсаңыздар, мидың жұмысы жақсаратын болады қыздар. Түсінікті, иә, барлығы. Осы майларды қолдансаңыздар болады. Егер тамақты қуыратын болсаңыздар, қарапайым қойдың құйрық майы қолданыңыздар, азырақ қолданыңыздар, соны ерітіп аласыздар да тамақтарыңызды қуыра бересіздер. ПП плов жасасаңыздар болады, ПП тағы да қуырдақ жасасаңыздар болады, иә. Оның барлығына міндетті түрде жаңағы картопты қосудың міндетті емес қыздар, дұрыс емес майларды қосудың міндетті емес, қарапайым жаңағы айтады ғой, животноводческое дей ма, малдың майы, құйрық майы, соны көбірек қолданатын болсаңыздар, ол сіздердің ағзаларыңызға тек пайдасын тигізетін болады қыздар. Сосын кокос майы қыздар. Кокос майын 200 градусқа дейін қыздыратын болсаңыздар, ол сіздердің ағзаларыңызға өзінің жаңағы зиянын келтірмейтін болады, ол керісінше өзінің пайдасын беретін болады. 200 градусқа дейін қыздыруға болады. Не деген сөз ол 200 градусқа дейін? Яғни кокос майына сіздер тамақ дайындасаңыздар болады, бірақ ол кокос майы рафинатталған болуы қажет та. Ал нерафинированный деп айтамыз ғой, тазартылмаған майды сіздер салаттарға қоссаңыздар болады. Ол зығыр майы болсын, ол зәйтүн майы болсын, иә,
тазартылмаған май болатын болса, не рафинированный, оны сіздер ппсалаттар дайындап қоссаңыздар болады. Тоже біздің ағзаға қажетті майды аласыздар. 1 килограмм салмаққа 1 грамм май қызар. Яғни менде 58 килограмм болатын болса, менің ағзама қажетті майдың құрамы 58 грамм. Мен салмақ тастағым келсе, мен сол майдың жартысын ғана жеуім қажет, яғни 30 грамм бір күнде мен үшін жеткілікті май. Одан артық майды маған жеудің қажеті жоқ. Дәл солай, сіз егер қуырылған тамақ жемейсе, мысалы бас тартасыз қой, жаңғақтар, жаңағы семечки деп жатырмыз, мына салаттарға осындай пайдалы майларды қосып қолдансаңыздар болады қыздар. Түсінікті иә майлар. Енді ақуыздарға өтсек. Ақуыздардың біздің ағзаға қандай пайдасы бар? Қараңыздар, ақуыздар жалпы біздің ағзада біздің мына клеткаларымыздың қалыптасуына, иә, жаңа клетканың, жаңа жасушаның пайда болуына өзінің жақсы ықпалын тигізеді. Ақуыздар, яғни құрылыс материалы болып табылады. Мысал алайық та, біз арықтадық. 10 күнде 5 килограмм салмақ тастадық. Сізде мысалы 10 күнде 5 килограмм салмақ тастадыңыз да, енді сол салмақты жаңа қайтадан жинап алмау үшін біз күнделікті рационда ақуыз қолдануымыз қажет. Мысалы, кеткен майларыңыз мына қолдарыңызда, иә, майлардың барлығы кеткен соң, мына дене салбырап қалады, дұрыс па? Ол салбырап қалмау үшін сіздер мышечная массамен толтырып тастауларыңыз керек қой жаңағы жерді, яғни бұлшық етпен толтыруларыңыз қажет. Ал бұлшық етпен біз қалай толтырамыз? Міндетті түрде күнделікті рационда ақуызды қолданатын болсақ. Спортсмендер қыздар, ақуызды жаңағы протеин деп айтып жатамыз, иә, протеинді олар жаттығу жасап болған соң жаңағы ішіп жатады. Оның барлығы мына кеткен майлардың орнын жаңағы бұлшық еттермен толтыру мақсатында сондай протеиндерді ішеді. Сол себепті оларда мына денелері қатты болады, бұлшық еттері кәдімгідей шығып тұрады, көрініп тұрады, ал майлары мүлдем жоқ болып кетеді, ыдырап кетеді да, мына тер арқылы шығады. Күнделікті артық калорияның барлығын олар ерітіп шығарып отырады, солай майлардан олар арылып отырады, объем жақсы кетіп жатады оларда, иә. Дәл солай, сіздер де ақуызды қолданатын болсаңыздар, сіздер де мына арықтау процесі тез жүретін болады. Майларыңыз тез ыдырайтын болады, қыздар. Майдың орнын ақуыз басқан кезде май еш жақтан пайда болмайды, уайымдамаңыздар, қыздар. Енді қандай тағамдарда біздің ақуыз бар? Ақуыз бар етті тағамдарда міндетті түрде ақуыз болады. Тауықтың төс еті деп айтып жатамыз, иә. Қарапайым жылқы еті, сиыр еті, сүт өнімдерінде сүзбе, кефир, иә, чечевица, соя, балық, соның барлығында ақуыздар бар. Қарапайым жұмыртқа деп айтып жатамыз, құрамында ақуыз мөлшері өте көп. Жаңағы сүзбе деп айтып жатамыз, иә. Соның барлығында ақуыздардың көлемі көп болғандықтан сіздер міндетті түрде күнделікті оны қолданып отыруларыңыз қажет. Сонда сіздерде ертең артық салмақ қосылмайтын болады, қыздар. Келесі жоқ, клетчатканы айтып өтпедім мен сіздерге, иә, клетчатканы айтып өтейін. Клетчатка не үшін қажет, қай кезде қолданамыз, ол не деп түсінбей жатамыз, иә. Клетчатка деген ол талшықтар, яғни біздің ағзаға пайдалы талшықтар. Олар құрамында мысалы алмұрт, алма, капуста, помидор, қияр, қызылша, сәбіз, аскөктер, кабачки, брокколи, сельдерей, петрушка, салатные листья, соның барлығында осы сіздер клетчатканы таба аласыздар. Яғни мен әрдайым меню берген кезде міндетті түрде көбірек көкөністерден балғын салаттар жасаңыздар, балғын салаттарды жеңіздер деп айтып жатамын да. Не үшін? Өйткені оның барлығы біздің ағзаға жаңағы ағзадағы майды ыдырату үшін өте жақсы көмектеседі. Клетчаткаға бай сіздер салаттарды жейтін болсаңыздар, балғын салаттарды, яғни майонез, кетчуп дегендерді мүлдем қоспайсыздар, иә, тек осы жаңағы балғын салаттардан жасайсыздар. Балғын өнімдерден, яғни свежие фрукты, свежие овощи деп айтып жатамыз, соның барлығын көбірек қолданатын болсаңыздар, майдың ыдырауы тез жүреді. Дәл солай, осының барлығын рационға қосамыз, қыздар. Сонда сіздерде мына ағзада бүкіл шлактар деп айтамыз, токсиндар, иә, артық тұздар, соның барлығын тезірек шығуына жақсы ықпалын тигізеді. Егер сіздер бұл өнімдерді көбірек қолдана алмайтын болсаңыздар, мүмкіндіктеріңіз болмаса, немесе жұмыста болсаңыздар, иә, қарапайым клетчатка, талшықтар деп жаңағы супермаркет болатын болсын, аптека болатын болсын сатады.
сатып алыңыздар да, кешке, иә, жатар уақытта 3-4 сағат уақыт қалған кезде бір шай қасық қосып араластырып ішіп алсаңыздар болады. Соның өзі мына ағзада жаңағы ас қорыту процесін жылдамдатады қыздар. Сол арқылы да сіздерде жақсы салмақ түсетін болады. Енді келесі микроэлементтер. Енді көбісі айтып жатады, диета ұстасақ дұрыс па, диетаның қандай кері әсерлері бар, диета жайлы айтыңызшы деп көбісі айтып жатады да, сіз жалпы диета бересіз ба, сіз арықтау марафонын қалай жүргізесіз, арықтау курсы бар ма деп өте көп сұрап жатады. Сол кезде мен оларға айтатыным, бастысы сіздерге мына үш жаңағы правиланы ешқашан ұмытпаңыздар. Егер сіздер диета ұстайтын болсаңыздар, сіздерде ағзада микроэлементтердің жетіспеушілігі пайда болады. Яғни темірдің жетіспеушілігі болуы мүмкін ол, немесе қандай да бір дәруменнің жетіспеушілігі, иә, авитаминоз деп айтып жатамыз, иә, мүлдем жетіспей қалса, немесе дефицит витаминов болуы мүмкін, да, гиповитаминоз болуы мүмкін, немесе жаңағы біздің ағзаның жаңағы шашымыз көбірек түсіп, тырнағымыз сынып, көзіміздің көруі нашарлауы мүмкін, е, оның барлығы мына біздің дұрыс тамақтанбағандығымыздан. Да, сіздер егер күнделікті меню бойынша ұстанбайтын болсаңыздар, онда міндетті түрде сіздер тек ашығам очистка жасаймын, тек қана жаңағы бір апта 10 күн немесе бір айлап мен тек қана су ішемін деген сияқты әртүрлі адамдар болады, иә. Соның барлығы неге алып келеді? Мына ағзаның әлсіреуіне алып келеді. Жаңа жасушалардың жағы пайда болуына өзінің толықтай ықпалын тигізе алмайды да, жаңа жасушалар пайда болмайды. Денеңізде әжім пайда болады және де қартаю процесі сізде тез жүретін болады, қыздар. Ал егер сіздер күнделікті дұрыс тамақтанатын болсаңыздар, бұнда дефицит сіздерде болмайды. Темірдің жетіспеушілігі, иә, гемоглобин түсіп кетіп жатады, байқасаңыздар, иә, көп жүкті әйелдерде көбінесе түсіп жатады да гемоглобин. Оның барлығы мына рацион дұрыс емес. Темір жемейді, етті жемейді, немесе тамақ мүлдем жемей қоятын жағдайлар болады. Жүкті әйелдерде жаңа токсикоз болып жатады, тағы да бір нәрселер болып жатады. Оның барлығы мына ағзада қандай да бір дәруменнің жетіспеушілігіне алып келіп, ертең гемоглобиннің деңгейін түсіріп тастайды, қыздар. Кей адамдар айтады, гемоглобинім менің 140-тан жоғары деп айтып жатады. Не үшін? Егер сіз суды дұрыс ішпейтін болсаңыз, гемоглобин 140-тан жоғары болатын болса, иә, демек сіздің қаныңыз қоюланып кеткен. Қан қоюланған кезде де, хоть сізде гемоглобин төмен болатын болса да, ол деңгейін жоғары көрсетіп тұрады, қыздар. Соны ескереміз, міндетті түрде гемоглобинді жағы дұрыстау үшін суды дұрыстауымыз қажет. Судың нормасын орындауымыз қажет. Және де мына ақуыз, көмірсу, майларды айттым, иә. Соның барлығын тек дұрысын ғана біз рационға қосып отыруымыз қажет. Қалай дайындау керек екенін мен сіздерге айттым, қандай майларды қолдану керек екенін айттым. Жаңағы қарапайым өсімдік майының орнына сіздер ГХИ майы, топленое масло деп айтып жатамыз, қолдың сары майын ерітіп бір банкаға құйып қойыңыздар, сол майға қуыра берсеңіздер болады. Жұмыртқаны да қуырсаңыз болады, тамақты да қуырсаңыз болады, ол пайдалы май болып саналады. Ал басқа майлар ол сіздің ағзаңызға кері әсерін тигізетін болады, қыздар. Микроэлементтерді түсіндіңіздер. Енді келесі. Келесі, егер сіз диета ұстайтын болсаңыз, иә, сізде психика бұзылады. Психика қалай бұзылады? Не үшін бұзылады? Я, мысалы, сіз ойлаңыз да, ағзаңызға қажетті дәрумендер жетіспеді, қарныңыз аш, еш нәрсеге құлқыңыз жоқ, ашушаң келесіз. Тамақты ғана ойлап отырасыз да миыңызбен, және де біреу бір нәрсе десе сразу аф етіп ұрсып, жаңағы жынданып ашуланып кетуіңіз мүмкін. Соның барлығы мына біздің психикамызға әсер етеді. Бірден тамақты шектеп тастауға болмайды. Диета ұстаудың қажеті жоқ, қыздар. Диетаны мына 15 стол, иә, мысалы бізде бар, ол медицинада қолданылады. Егер сіздің бауырыңыз ауыратын болса, мысалы майлы тағамдарды жеуге болмайды. Егер сіздің жаңа тағы бір жерлеріңіз ауыратын болса, сүтті тағамдарды жеуге болмайды деген сияқты 15 стол. Соған арналып өзі қандай тағамдарды жеуге болады, қандай тағамдарды жеуге болмайды деп бөліп береді. Егер сіздерде қант диабеті болатын болса, немесе жүрек қан тамыр аурулары болатын болса, тағы да басқа аурулар болатын болса, әрбір жаңағы ауруға өзінің диетасы бар, дұрыс па? Сіздер сол бойынша емдік мақсатта ол диетаны қолдануға болады да, бірақ арықтау мақсатында сіздер ол диетаны қолдана алмайсыздар. Өйткені срыв бірден жасап қоясыздар. Ашуланып тұрып, сіздер күні бойы аш жүргенмен кешке жақын көп тамақ жеп қоясыздар да, сіздерде керісінше салмақ түсудің орнына салмақ екі есе сіз қосып алатын боласыз.
Енді сіз диета ұстайтын болсаңыз, глюкоза тапшылығы пайда болады, иә? Өйткені сіз ешқандай жаңағы фрукты, овощи, сухофрукты деп айтып жатамыз. Оның барлығында глюкоза бар ғой, біздің ағзамызға пайдалы глюкозалар, иә? Пайдалы қанттар деп айтсақ болады. Қызылша, свекло мысалы да. Оның барлығын сіз шектеп тастаған кезде, тек қана бір тағаммен, мысалы, тек қана су ішуіңіз мүмкін, немесе тек қана бір тағаммен 3-4 күн жүруіңіз мүмкін, немесе 10 күн жүруіңіз мүмкін, иә? Оның барлығы бізде мына ағзада глюкозаның тапшылығын алып келеді. Глюкоза тапшы болған кезде есте сақтау қабілеті нашарлайды. Жаттың нашарлауы деп айтып жатамыз, иә? Және де мына ынтасыз адамның баланың ынтасы болуы мүмкін. Сіздің жұмысқа деген ынтаңыз болуы мүмкін де. Оның барлығы нашарлап кетеді, қыздар. Оның барлығының жағы қалыпқа келтіру үшін сіз міндетті түрде осы дұрыс тамақтануды ұстануыңыз қажет. Енді қыздар, барлығы түсінікті ма сіздерге? Сіздер диета ұстап жүрсіздер ма? Осы уақытқа дейін арықтайым деген қандай сіздерде проблема болды, қыздар? Жазсаңыздар. Мысалы, көбісі сөйтіп жатады да, жаңағы дұрыс тамақтануды диетамен алмастырып жатады, шатастырып жатады деп айтсам да болады да. Всегда мен арықтауым қажет дейді да, мына 10 күнде сіз 5 кг салмақты қалай тастайсыз? Бүгін тек бірінші сабақ, иә, мысалы. Бұл жерде мен қалай тамақтану қажеттілігін айттым, және де менюді сіздер осы Instagram парақшасында ссылка тұр, сол ссылканы бассаңыздар, сіздер Telegram каналына қосыласыздар. Сол кезде қосылған кезде міндетті түрде жағы меню тұрады. Бір айға сіздің ағзаңызға қажетті меню тұрады. Сол менюді алдан алып қолданатын боласыз, иншалла сіз салмақты жақсы тастайтын боласыз. Түсінікті, иә, барлығы. Өте қуаныштым, мына жерде қыздар жазып жатыр. Бірінші сабақты қыздар аяқтадық. Аллаға шүкір. Эфирді сақтаймын, иншалла өшіп қалмаса, иә. Мына жақта сұрап жатыр Гүлбала ханым, сізде курс бар ма? Сіз курс өтесіз ба? Меған бір ай бойы менің басымда біреу тақылдатып тұрмаса, мен жаттығу да жасай алмаймын, минутта ұстай алмаймын, менің отчетімді күнде біреу тексеріп отыру керек деп сұрақтарды қойып жатыр. Егер сіздер, қыздар, курсқа қатысам дейтін болсаңыздар, менде екі ұсыныс бар. Қазір мен сіздерге сол жайлы айтып өтемін. Қатысу қатыспау өз еріктеріңізде. Мына марафоннан, 3 күннің марафоннан қажетті мағлұматтарды алып, өздеріңіз ары қарай қолданып өтсеңіздер болады. Одан бөлек те қосымша көптеген мағлұматтарды аламын дейтін болсаңыздар, мен сіздерге қазір өзімнің жағы немді түсіндірем. Қараңыздар, менде про пакет бар, 2 пакет бар, қыздар. Про пакет бар. Ол жерде 10 видео сабақ болады. Яғни 10 видео сабақта мен сіздерге барлығын түсіндіретін боламын. Не қалай жасау керек, қалай дұрыс тамақтану керек, мотивация болсын. Одан бөлек міндетті түрде 30 күндік меню беріледі. Прода 30 күндік меню беріледі. 5 ПП торттар видео рецепті беріледі сіздерге. 10 ПП тамақтардың видео рецепттері береді. Мен оның барлығын өзім түсірдім, өзім жасадым. ПП гайдтар беріледі. Яғни сол гайд арқылы сіздер оқып жаңағыларды, иә, мен жасаған қалай жасадым, видеосын көріп, көзбен көріп, оқып, қажетті құрамдардың барлығын алып, сіздер де әртүрлі ПП торттарды жасасаңыздар болады, қыздар. Одан бөлек 21 күнге сіздерге 21 аудио мотивация берілетін болады. Күнде-күнде тек қана жазудан, тек қана көруден көп мотивация алмау мүмкін, бірақ адам естіген кезде, әй, былай жаса, былай істе, сен істеуің керек, сен ешкімнен кем емессің деп адамның самооценкасын адам көтерген кезде аудиомен де, шынымен де адамда арықтау процесі тез жүреді. Иә, мен сондаймын, мен қолымнан келеді, мен жасаймын, ешнәрсе маған кедергі емес, бала шағам бар, бала шағам мені құрметтеуі үшін, күйеуім мені сыйлауы үшін, иә, мысалы мен міндетті түрде арықтауым қажет деген сіздерде самооценкаларыңыз өте жоғары деңгейде өсетін болады осы мотивациялардан бөлек. Осыдан бөлек, қыздар, міндетті түрде мен сіздерге жаттығу программаларын беретін боламын, тез сіздерді арықтататын программалар. Ол программалар бойынша жұмыс жасайтын болсаңыздар, сіздер міндетті түрде салмақты жақсы тастайтын боласыздар. Би, қыздар, қандай билерді билеу қажет, не үшін биді билеу қажет, оның барлығы сіздерге видео түрінде беріледі, соны сіздер жасауларыңыз қажет. Енді қараңыздар, лимфа дренаж. Лимфа дренаж деген мына біздің бетіміз
адам салмақ тастаған кезде әжім пайда болады, сол әжімнің барлығын қалыпқа келтіру үшін, әжім түспес үшін, профилактика үшін мойындары салбырап қалып жатады. Соның барлығынан бүкіл дене мүшесі, иә, беттің бүкіл бет болсын, бас болсын, массаждардың барлығы мен сіздерге үйрететін боламын. Өзім жасадым, өзім көрсетемін. Дәл соны қайталасаңыздар сіздер, иә, қандай майларды қолдану керек, да, қандай маскаларды жасау керек. Барлығы осы про пакетінде болады, қыздар. КБЖУ есептеу, қанша сіздің ағзаңызға жағы көмірсу қажет, қанша ақуыз қажет, қанша май қажет, оның барлығы міндет түрде есептеп мен сіздерге айтып беретін боламын. Прода, қыздар, группамен жұмыс болады. Группаға қосам, барлықтарыңызды күнделікті отчеттарыңызды тексеремін. Салмақ аптасына бір рет салмақ тексеретін боламын. Және де салмақ жағы отчетті міндетті түрде күнделікті жіберіп отыру қажет болады. Жібере алмайтын жағдайда міндетті түрде ескеріп отыру қажет болатын болады, қыздар. Психология, қыздар. Әрбір адамға арықтау үшін ол адамды көтеріп отыру қажет. Күнде-күнде көтеріп отыру қажет. Молодец, сен кереметсің, сен мықтысың, сенің қолыңнан келеді, сен барлығын жасай аласың. Деп күнде-күнде мен сіздерге айтып отырамын, сол арқылы да сіздер жайлап-жайлап басқа қыздардың арықтағанын көріп, салмақты мықты тастайтын боласыздар, қыздар. Еш қиындықсыз салмақ тастау сіздерге оңай болады. Енді қараңыздар, қазір эфирде отырған қыздар бар, иә? Қазір мен сіздерге мықты жеңілдік жасаймын. 24:00-ға дейін осының барлығын бір ай бойы мен сіздермен жұмыс жасаймын ғой, иә? Бір айға сіздерге небәрі осы про пакеті 3000 теңге болады. 24 сағаттың ішінде төлем жасайтын болсаңыздар, иә, сіздерге 24:00-ге дейін төлем жасайтын болсаңыздар, осының барлығы небәрі 3000 теңгеге сіздерге берілетін болады. Қатысамын, арықтаймын. Алда мына уже жаз, иә, жаз, дұрыс па? Сезон, шомылатын сезон. Сіздер бұл сезонда жаңағы қабат-қабат киім киіп, мына үлкен салбыраған көйлектеріңізді киіп, майларыңызды жауып жүргенше, сіздерге өздеріңізге ұнайтын көйлекті киіп, өздеріңіздің армандаған киімдеріңізді киіп, әдемі болып, сымбатты болып, тып-тырық болып жүргендеріңіз өздеріңізге жақсы. Бір рет қана 3000 теңге төлеп, иә, сіздер жаңағы бүкіл менің білетін информациямның барлығын алатын боласыздар да, сол арқылы сіздер арықтайтын боласыздар. Енді VIP қанша деп жатыр. Қараңыздар, VIP пакетінде айырмашылық неде? Жаңағы продағы барлығы болады, одан бөлек міндетті түрде вакуум курсы болады. Вакуум курсын бұл жерге мен қостым. Өйткені адамда білесіздер, бүкіл әйелде проблема ішпен проблема. Ішін кетіргісі келеді. Барлығы дерлік ішін кетіргісі келеді. Вакуумды қалай жасау керек? Вакуумның видео түрінде мен өзім дайындадым, өзім жасадым, иә, өзім көрсеттім да сіздерге. Соның барлығын сіздер де жасайтын боласыздар. Жаңағы бүкіл техникаларын барлығын мен сіздерге көрсететін боламын. Соны сіздер қайталау арқылы маған отчет тапсырасыздар. Мен сіздердің вакуумдарыңызды тексеруім қажет. Өйткені бұл жерде жеке жұмыс, қыздар, бұл топ емес. Сізбен мен ғана жұмыс жасаймын, WhatsApp арқылы сізбен мен ғана жаңағы күнделікті қадағалап отырамын, иә, күнделікті отчетыңызды жеке тексеріледі, сізге жеке меню берілетін болады, сізге жеке жаңағы қадағалау болады, иә, күнде салмақ жіберіледі, күнде отчет тапсырылады ол жерде міндетті түрде. Және де салмақ тастауға міндетті түрде 100% сізге гарантия беріледі. Одан бөлек детокс болады. Яғни осы бір айдан соң сіз міндетті түрде детокс жасауыңыз керек, очистка. Бүкіл ағзаны шлактан, токсиннан, тұздан, артық судан жаңағы тазарту үшін біз детокс жасаймыз. Ол детокстың видео рецепттері. Қалай жасау керек, және де меню, детокс меню, жеке детокс меню сізге беріледі осы VIP пакетте, қыздар. Осының барлығы жалпы бағасы, қыздар, 25000. Бірақ менің курсыма қатысып жатқан қыздар, иә, менің қазір, дәл қазір 24 сағаттың ішінде төлем жасайтын болса, небәрі 10000 теңге. 10000 теңге не үшін? Өйткені мен басқа қыздармен емес, тек сізбен ғана тікелей күнделікті 24 сағат жұмыс жасайтын боламын. Күнделікті сіздің арықтауыңызға мен гарантия беріп отырмын. Шынымен де сіз салмақ тастайсыз. Шынымен де сіз арықтайсыз. Шынымен де сіз егер осы VIP-қа қатысатын болсаңыз, иә, барлығын сіз жақсы түсініп аласыз, бүкілін тексертіп аласыз маған, және де күнделікті салмағыңыз күнде минимум 500 грамм, 1 килограмм салмақ тастайды. Яғни бір айда сіз минимум 10 килограмм салмақ тастай аласыз осы VIP пакетте, қыздар. Өйткені жеке жұмыстың жаңағы несі мықты,
эффекті мықты болады. VIP-қа қатысқан өте көп қыздарда бірден 2 айдың ішінде мына іштері салбыраған қамырдай болып шығып тұрған қыздардың барлығының іштері тып тиянақты жағы әп әдемі болып кіріп тұрды. Өздерінің нәтижесімен қаншама қыздар бөлісті, иә? Сіздерге де міндетті түрде алдағы уақытта көрсететін боламын. Қатысу, қатыспау қыздар өз еріктеріңізде. Мен сіздердің еш қайсыларыңызды мәжбүрлемеймін. Егер қатысам дейтін болсаңыздар, міне. Төлем жасау үшін мына жерде реквизит сіздерге жіберілді. 8702-883-8088 номеріне чекті жібересіздер. Осы номерге Каспи Голд тіркелген. Қаласаңыз, проға қатысыңыз. 15 күні бастаймыз, иншалла, марафонды қыздар. 1 айлық марафонды 15 күні бастаймыз. Қатысам десеңіздер, пожалуйста. Мен ешкімді қыстамаймын. 1 ай бойы жеке жаңаға қадағалаумен жұмыс жасаймын десеңіз, 1 айға VIP пакет 10 000 теңге. Сізбен мен ғана жұмыс жасаймын. Күнделікті жаңағы вакуум курсын, бүкіл техникасын үйреніп аласыз және де ары қарай ішіңіздің кетуі осы 1 айдың ішінде сіздерде бір 10 сантиметрдай жіңішке болады іштеріңіз. Яғни, қазір сіз 50-ші размер киіп жүрген болсаңыз, ертең 46-ші размер салма, жаңағы көйлек киетін боласыз. Мотивация ретінде сіздер өздеріңізге армандаған сол 46-ші размерлік көйлекті алып, сатып алып қойсаңыздар болады қыздар. Шынымен де эффект жақсы жұмыс жасайтын болады. Одан бөлек қыздар, егер проға қатысатын болсаңыздар, ол жерде аптасына бір рет салмақ тексеріледі, күнде ішіп жеген тамақтарыңыздың отчет тексерілетін болады. Про 3000 теңге, ал VIP 10000 теңге. Қатысу, қатыспау өз еріктеріңізде қыздар, мына жерде эфир аяқталайын деп қалды, сол себепті мен тағы айтып өтейін. Дәл қазір менің 10000 теңге ақшам жоқ. Дәл қазір мен 3000 теңге ақшам жоқ десеңіздер, сіздер предоплата жасасаңыздар болады. 24:00-ға дейін предоплата жасап 2000 теңге қыздар. Және де міндетті түрде аттарыңызды жазасыздар. Қай қаладан жаңағы екендеріңізді және де қай пакетті алғандарыңызды, яғни промо, VIP па, соны жазып осы WhatsApp номеріне жібересіздер. Болды. Басқа сіздерден қажет еш нәрсе қажет емес қыздар. Қатысу, қатыспау өз еріктеріңізде, қайталап айтам. Просто ойланыңыздар да, сіздер мына 3000 теңгеге не аласыздар? Бір рет магазинге барасыздар да? Болды. Бір рет магазинге барып келесіздер. Қазір мен сіздерге айтып беремін. Мына жерде жөнді көрінбей қапты, иә, реквизит. Бір рет 3000 теңгеге магазинге барып, бір нан аласыз, бір тәтті сусын аласыз, бір макарон алуыңыз мүмкін, сіздің ағзаңызға зиянды кола алуыңыз мүмкін, пепси алуыңыз мүмкін, білмеймін да. Немесе гамбургер, жаңағы бір отырып, бір гамбургер мен бір кока-кола алуыңыз мүмкін болды. Не істедіңіз? Бір жеп алдыңыз, бір рахаттандыңыз, бір жарты сағаттық ләззат болды. Одан артық сіздің жаңағы ақсаңызға пайдалы еш нәрсе келген жоқ. А бұл жерде сіз бір рет қана сол 3000 теңгені төледіңіз, енді мысалы. Ертең сіздің бір бүкіл өміріңізге қажетті мағлұматтарды аласыз. Одан бөлек міндетті түрде вакуумды жаңағы VIP алған қыздар вакуумды үйреніп алады, детоксты үйреніп алады. Ертең өзінің балашағасында ондай проблема болмайды, артық салмақ болмайды. Өйткені сіз бұның барлығын үйренген кезде бала шағаңыздың жаңағы дұрыс тамақтануына мән беретін боласыз. Сізде болған проблема ертең оларда болмасын деп ойлайсыз, иә? Әзірден бастап өзіңіздің семьяңызды, отбасыңызды дұрыс тамақтануға үйретесіз да, мысалы. Сіз ешқандай 3000 теңгеге, 10000 теңгеге ешқандай көйлек ала алмайсыз қазір. Өзіңіз бір салбыраған бір көйлек алуыңыз мүмкін да, арзан, бірақ ол сіздің жаңағы сымбатыңызды подчеркнуть етіп тұрмайды ғой, дұрыс па? Өзіңіз армандаған көйлегіңізді кие алмайсыз. А бұл жерде сіз бір рет төлем жасайсыз да, әрі қарай міндетті түрде өзіңіздің армандаған салмағыңызға жетіп, ертең сізде артық салмақ қосылмайтын болады. Одан соң сіздер өздеріңізге өздеріңіз диетолог бола аласыздар қыздар. Өйткені бұл жерде 10 видео сабақта бүкілі барлығы сіздердің жаңағы өмірлеріңізге қажетті, сіздердің денсаулықтарыңызға қажетті мағлұматтардың барлығы берілетін болады қыздар. Эфирді аяқтайын, иә. Бірінші сабақ аяқталды. Енді екінші сабақты ертең сағат 11-де өткізейік, иә. Өйткені түнде қарай қатып қалып жатыр эфирларымыздың барлығы. Сол себепті ертең сағат 11-де эфирімізді біз әрі қарай жалғастыратын боламыз екінші күнді. Ал қатысам деген қыздар, орын саны аз, 30-ақ қыз аламын, мен басқа қыз алмаймын. Бұл жерде ойланыңыздар, 360 адам отырды, соның 30 қызы бірден төлем жасап тастайды. Сол үшін сіздің 24:00-ге дейін уақытыңыз бар. Қатысам десеңіз, төлем жасап немесе предоплата жасап қойсаңыз болады. Сосын ары қарай біз тағы да бір ай менімен бірге жұмыс жасайтын боласыз қыздар. Сау, саламатта болыңыздар.